Сәлеметсіздер ме 5-ші сынып оқушылары, бүгінгі видеода ағылшын тілі пәнінен, яғни Эксел оқулығының workbook'ын түсіндіріп беретін боламын. Видеоны көріп бастамас бұрын каналға тіркеліп кетеміз. Бізде 26-27 беттер бөлімнің соңғы беттері. Ендеше сабақты бастаймыз. Бірінші жаттығу exercise 1. Look at the clock faces and write the time. Сағаттарға қарада уақытты жаз дейді. As in the example. Мысалға қара дейді, иә. Бірінші, it's 4:30. Мен өткен сабақтарда сағатты түсіндіргенмін сендерге, яғни мына жердегі суретке қараймыз. Бұл жерде, яғни сағат мысал ретінде сағат 1 болды деп айтсақ, it's 1 o'clock болады, иә. Бірді айтамыз 1 o'clock, сағат 12 болды деген сөз, иә. Енді бірден 5 кетті деп айтатын болсақ, it's 1:05. Яғни бірінші 5 минут кетті дегенді айтамыз. Кетті деп айтатын болсақ, past болады, иә. Past болады, ал егер қалды болса, to болады. Егер жарты сағат болса, half болады, 15 минутты біз quarter деп айтамыз. Енді сол секілді, мұнда тапсырмаларды ойындаймыз. Сағат 4:30 дейді, иә. It's 4:30. It's 4:30. Half дегеніміз жарты уақытты білдіреді. Past дегеніміз кетті, 4 дегеніміз 4. Яғни 4-тен 4:30 болды, иә. Енді біз келесі сағатты айтуымыз керек. Бұл жерде сағат 8-ден 20 кетті, иә. 8-ден 20 кетті, яғни it's 20:08. 20 кетті дегенді бірінші айтамыз, 20:08 болады. Дәл сол секілді келесі it's 10:09. 9-дан 10 кетті. It's 10:09. 9-дан 10 кетті. Келесі төртінші, 8-ге 15 минут қалды. It's 7:45. Яғни quarter дегеніміз 15 минутты білдіреді. 2 дегеніміз қалды 8-ге. 8-ге 15 минут қалды. Келесі бесінші, сағат тура 3 болды. It's 3 o'clock. Келесі сағат 6-дан 15 кетті. Яғни бұл жерде it's 6:15. Quarter дегеніміз 15 минутты білдіреді. Past дегеніміз кетті. 6 дегеніміз 6. 6-дан 15 кетті. Келесі 7-ге 10 минут қалды дейтін болсақ, it's 10, 10 минут қалды, 2, 7, 7-ден. 7-ге 10 минут қалды. Келесі, сағат 6-ға 5 минут қалды. It's 11:30. 11:30 екен ғой. It's 11:30. Келесі, it's 22:02. It's 22:02. 2-ге 20 минут қалды, е? Осылай жазып шықсақ болады. Келесі екінші жаттығу exercise 2 match the words to from phrases. Яғни бұл жерде сөздерді бір-бірімен сәйкестендіруіміз керек. Бірінші, яғни special days болады. Special days, арнайы күндер дейді. Show, respect, give, cards or gifts, family members, отбасы мүшелері дейді. Live next door. Яғни осы сөздерді бір-бірімен сәйкестендіріп аламыз. Келесі B тапсырмасы екінші жаттығудың use the phrases to write sentences below. Яғни сол біз сәйкестендірген сөздерге мысал келтіріп жазуымыз керек. Бірінші, on special days we usually visit my grandparents. Арнайы күндерде біз отбасымызбен әдетте ата-әжемізге барамыз дейді. It is important to show respect to your teacher. I love to give cards and gifts to my friends. Family members are as important as friends. Live next door to my best friend. Деп осылай мысалдар келтірсек болады оқушылар. Келесі үшінші жаттығу exercise 3 everyday English. Use the sentences to complete the dialogue. One sentences isn't necessary. Яғни мына жерде бізде сөз тіркестері берілген. Тони мен Биллдің диалогын аяқтауымыз керек. Бірінші, hello Bill дейді, сәлем Bill. Hi Tony, сәлем Tony дейді. Are you free tonight? Бүгін боссың ба дейді. Yes, I am. Yeah. Do you want to go to the cinema? Менімен бірге кинотеатрға барғанға қалай қарайсың? Қалайсың ба дейді. What time does the film start? Фильм қаншада басталады дейді. Келесі. Фильм қаншада басталады дейді. At 6 o'clock. 6-да дейді. What time does it finish? Ол қаншада бітеді дейді, иә.
қаншада бітеді дейді. It's 8:30, 8:30 бітеді дейді. That's okay with me. Я мен сенімен біргемін дейді. Let's meet outside the cinema at 5:30. 5:30 кинотеатрда кездесейік дейді. Okay, see you there дейді. Сонда кездескенше дейді. Келесі 4-ші жаттығу, exercise 4. Write a dialogue similar to the one in exercise 3. Use these ideas дейді. Яғни 3-ші жаттығудағы диалогқа қарап, диалог құрастыр дейді. Go to the swimming pool 5:00, 9:00 дегендерді біз сөйлемде қолдануымыз керек. See you мен N-нің арасындағы диалог деп мысал ретінде келтірдім. Өздерің достарыңмен бірге аттарыңды өзгертсеңдер болады. Hi N, сәлем Анна. Hi Sue, сәлем Sue. I am free tonight. Бүгін боссың ба дейді. Yes, I am. Я боспын. Do you want to go to the swimming pool? Менімен бірге бассейнге барғың келеді ме дейді. What time does it open? Ол нешеде ашылады дейді. At 5:00, 5-те дейді. What time does it close? Нешеде жабылады дейді. At 9:00, 9-да дейді. Let's meet outside the swimming pool at 6:00. 6-да барсақ болады дейді. Кездесек болады. That's okay with me. Okay, see you there дейді. Яғни осылай мысал ретінде жаздыңыз оқушылар. Келесі бізде 27-ші бет, 3-ші бөлімнің соңғы беттерін тапсырмасын орындайтын боламыз. Бірінші, writing, яғни жазылым бөлімі, read the text below and put the paragraphs in the correct order дейді. Яғни мына жерде біз орындауымыз керек. Бірінші қайсысы, екінші қайсысы айтылады, сол туралы. Бірінші бізде C бөлімі айтылады екен. On Saturdays, I get up at 10:00 in the morning. Жексенбі күні мен сағат 10-да тұрамын дейді. I have a cup of tea. Мен кружка кофе ішемін дейді. Toasted bread and a slice of cake. Және де бәліштің бір кусогын жеймін дейді. Then I go cycling in the park. Және де паркте велосипед айдаймын дейді. I cycle for about an hour. 1 сағат шамасында паркте велосипед айдаймын дейді. Келесі екіншісі ол бізде A бөлім айтылады екен. Яғни екіншісі болады. At noon, I return home and have lunch. Одан үйге ораламын да түскі асымды ішемін дейді. After lunch, түскі астан кейін I read a book or listen to music. Кітап оқимын немесе музыка тыңдаймын дейді. Келесі 3-ші B соңғысы болады. In the afternoon, кешке I meet up with my friends. Мен достарыммен кездесемін. We usually go to the cinema. Біз әдетте кинотеатрға барамыз. Or немесе we stay at home and watch DVDs. Немесе үйде қалып DVD көреміз дейді. I have dinner at around 8:30, 8:30 мен кешкі асымды ішемін дейді. After dinner, кешкі астан соң I practice the guitar. Гитарамен айналысамын дейді. I usually go to bed at 11:00. Мен әдетте ұйқыға 11-де жатамын дейді. Saturdays are fun. Жексенбі күні сондай көңілді дейді. Осылай сәйкестендіріп жазып аламыз оқушылар. Келесі бізде екінші жаттығу, exercise 2. Word order. Put the words in the correct order to make sentences. Яғни сөздердің орналасып кеткен сөйлем құрамыз керек. Бірінші сөйлем. I go to bed late. Мен бүгін ерте жатамын дейді. Does he live in London? Сен Лондонда тұрасың ба дейді. My parents don't speak English. Менің ата-анам ағылшын тілінде сөйлемейді дейді. Have you got any brothers or sisters? Сенің ағаң немесе әпкелерің бар ма дейді. Келесі, James doesn't like getting up early. James ол ерте тұрғанды ұнатпайды дейді. Осылай сөйлемдерді дұрысынан құрап аламыз. Келесі 3-ші жаттығу, exercise 3. Think about your favorite day. Өзіңнің сүйікті күнің туралы ойла дейді. Write times and activities under the headings. Яғни сол күнмен айналысатын уақыттарыңды және немен айналысатынды жаз дейді. Saturday morning, I have breakfast. Яғни breakfast осылай жазсаңдар болады оқушылар. Түсінікті деп ойлаймын. Келесі 4-ші жаттығуды түсіндіре берейін. Exercise 4. Use your notes in exercise 3 to complete the article below. 3-ші жаттығуда айтқан информацияларды қатыстырып мәтін құрастыр дейді. Ендеше мысал ретінде бір мәтін құрастырдым. On Saturdays,
I get up at 11 o'clock. I have a big on Saturdays I get up 10 o'clock. Онда тұрамын дейді. I have big breakfast at 11 o'clock. Таңғы асымды ішемін 11-де дейді. Then I watch cartoons at 12 o'clock. Одан соң мен мультфильм көремін 12-де дейді. At 12:30 12:30 I have lunch. Түскі асымды ішемін дейді. After lunch түскі астан соң go to the cinema. Кинотеатрға барамын дейді. In the afternoon кешке дейді. I play video games. Мен ойын ойнаймын дейді. Видео ойындарын. I have dinner at 5 o'clock. Кешкі 5-те кешкі асымды ішемін дейді. After dinner кешкі астан соң watch DVDs and talk on the phone. Одан соң мен DVD көремін немесе телефонда сөйлесемін достарыммен дейді. I go to bed at 11. 11-де төсегіме жатамын дейді. Saturdays are fun. Яғни осылай жазсақ болады. Оқушылар, осымен бүгінгі біздің сабақ талдауымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау болыңдар.